Ассаламу алейкум ағайын, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріңіз. Арыстағы апаттан зардап шегіп, бір ай бойы ес-түссіз жатқан бала қайтыс болды. Баланы құтқару үшін барлық жағдай жасалды. Арыс қаласын толық қалыпқа келтіру үшін тағы 11 миллиардтан аса қаржы керек. Құрылыс нысандарын тексерген үкімет басшысы қай облыстың басшыларына ескерту айтты. Жаңарту жұмыстарының қалай жүріп жатқанын премьер-министрмен бірге мен Әмірболат Құсайынұлы да аралап шықтым. Ал міндетін мінсіз атқармайтын мердігерлерге тықыр таянды. Тиісті уақытында жұмысын бітірмейтіндерге қандай жаза тағайындалмақ? Алматының Шұғыла ықшам ауданындағы үй аулаларын көріктендіру жұмыстары толығымен аяқталды. Ештеме жоқ болатын мияқта. Балалар ойнайдын бәрі. Онда қандай өзгерістер орын алды және атқарылған жұмыстар тұрғындардың көңілінен шықты ма, мен Айдана Мейрамбайқызы біліп қайттым. Сирия келіссөзі елордада кезекті рет өтіп жатқан Астана процесінде қандай мәселе көтерілді? Тараптар әлі нені шеше алмай жүр? Бұл туралы бірер минуттан соң. Енді толығырақ. Нұр-Сұлтанда бір ай бойы ес-түссіз жатқан 8 жасар бала қайтыс болды. Ол арыста болған жарылыстан зардап шегіп, санавиациямен елордадағы нөмірі 2-ші балалар ауруханасына жеткізілген еді. Аян Шәріпбаевтың өлімі туралы ақпаратты қалалық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Бұған дейін дәрігерлер оның жағдайын өте ауыр деп бағалаған болатын. Жағдай ауыр болғандықтан барлық профессорлардың, нейрохирургтардың консультациясында болып, Москва қаласынан келген нейрохирургтың консультациясын алған болатын. Баланы құтқару үшін барлық жағдай жасалды. Дегенмен де бүгін сағат 9-да бала қайтыс болды. Туысқандарына қайғырып көңіл айтамыз. Естеріңізге сала кетейік, 24-ші маусымда арыстағы әскери бөлімнің қоймасында бірнеше жарылыс болып, қала түгелімен эвакуацияланған еді. Салдарынан 409 адам медициналық көмекке жүгініп, 80-і ауруханаға жатқызылған. Ал қаза болғандар саны Аян Шәріпбаевты қосқанда 4 адамға жетті. Оның екеуі әскери қызметкер, біреуі жергілікті тұрғын болатын. Ал арыс қаласын толықтай жаңарту үшін тағы 11 миллиард 800 миллион теңге керек. Снарядтың зияны тиген қаланың ахуалын көрген үкімет басшысына Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шүкеев осылай деді. Бүгінгі дейін қираған ғимараттардың 90% жөнделген. Министрлерден құралған топ әскери қалашықты жарылыстан соң алғаш рет тілшілермен бірге аралады. Ал үкімет басшысы қай облыстың әкімдігіне ескерту берді? Арысқа арнайы барған тілшіміз Әмірболат Құсайынұлының бейне материалы. Кілең қызыл шатырлы арыстың қазіргі келбеті осындай. 17 секторға бөлінген ескі шаһарда тоқтаусыз жүріп жатқан жұмысты үкімет басшысы Асқар Мамин тексеруге келді. Алдымен оқ-дәрі қоймасына ең жақын орналасқан әскери қалашықты қалыпқа келтіру, жарылғыш заттарды көшіру жұмыстарын қарап шықты. Әскери қалашықта құмыр кешкен 58 жанұяның жағдайын көріп, проблемасын шешуді тиісті басшыларға жүктеді. Бұдан соң 250 адамға арналған аудандық ауруханаға барды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше аурухана 15 тамызда алғашқы науқасын қабылдап, қажетті құрылғылар өзге облыстардан уақытша әкелінеді. Жергілікті бюджеттің 800 миллион теңгесіне кейінірек медициналық жабдықтар алынбақ. Күрделі жөндеу жұмыстары стоматология мен амбулатория емханасында да жүріп жатыр. Премьер-министр бұрынғыда 50 емес 150 адамға арналған күту залы мен қайта салынып жатқан Арыс 2 теміржол вокзалына да ат басын бұрды. Қалыпқа келтіру жағдай бойынша үйлердің қазірге дейін 90% жөнделіп, 6,5 мың отбасы баспанасына толы оралған. Арыс қаласын қалпына келтіруді толығымен аяқтау мақсатында бар күш-жігеріміз жұмыс істеп, қалан тұрақты тыныс-тіршілігін қамтамасыз етуіміз қажет. Правительство по поручению Елбасы и главы государства будет и в дальнейшем держать вопросы дальнейшего развития, держать на контроле вопросы дальнейшего развития города Арыс.
Соңғы 2 айда 201 құрылыс компаниясы арқылы 10,000-дай адам жұмыс істеп, 7516 жеке үйдің 6611 толық аяқталса, 905 баспана кезекте тұр. Бірақ өз талаптарын қойған тұрғындардың келіспеушілігінен 144 үйді жөндеу әзірге мүмкін болмаған. Үкімет басшысы қаланы қайта көтеруге атсалысқан ведомство әкімдік пен құрылысшыларға алғыс айтты. Мәселен, Алматы қаласының әкімдігі 2 миллиард теңгеге 531 үйді жөндеп беруді міндет қып өзіне алған. Оның ішінде 28 баспананы жаңадан салып жатыр. Бұдан бөлек 95 тонна түрлі құрылыс материалдарын қажет деген тұрғындарға таратып беріпті. Алматы қаласының әкімдігіне рахмет. Бар несін жасап істеп беріп жатыр. Айнамыз салды, кіршамыз жапты. Зақым келген жерін бәрін жасап беріп жатыр. Рахмет. Қазіргі таңда 531 үйдің жұмысын біз қазір сол бір ай бұрын бастап кеткенбіз. Оның ішінде 127 үй, яғни 25% үйін толығынан бітіргенбіз. 375 үйдің толығынан шатыры мен терезесін жұмыстарын бітіріп, ішкі және сыртқы сылау жұмыстарын қазір біз бастап кеттік. Бізде 28 үй бар, ол мына 28 үй ол толығынан бұзып жаңа үйлер салып жатырмыз. Мәжіліс өткізген Асқар Маминге аймақ әкімі қалаға әлі де 11 миллиард 800 миллион теңге қарастыруды сұрады. Арыста 66 әлеуметтік нысан мен 472 бизнес орындар болған. 400-ден аса коммерциялық нысандар бүлінсе, 8 бизнес орталығы мүлдем жарамсыз деп танылған екен. Бизнеске бизнес көмектеседі жобасының аясында елдегі ірі кәсіпорындар қолдау көрсетіп жатыр. Премьер-министр 63464 адамның әрқайсына 100 мың теңгеден берілетін өтемақыны да реттеуді тапсырды. Ал Арыста биыл 2318 бала бірінші сыныпқа өз уақыттарынан кешікпей бара алады. Арысқа сапар барысында 8 әлеуметтік ірі нысанды аралаған Асқар Мамин Нұр Сұлтан қаласы, Қостанай және Алматы облысы әкімдігінің өкілдеріне баяу жұмыстары үшін қатаң ескерту берді. Аталған аумақтың өкілдері жергілікті тұрғындардың талабын тыңдай отырып кездескен проблеманы жуық тез шешуі тиіс. Қаладағы коммерциялық нысандар қыркүйекте, ал тұрғын үйлердің жұмыстары алдағы 3 аптаның ішінде толық бітуі тиіс деп тапсырма берген үкімет басшысы Түркістан қаласына аттанып кетті. Әмірболат Құсайынұлы, Елкін Жандашымжанов, арнайы Алматы телеарнасы үшін Арыстан. Арыс қаласының ахуалы шынымен де жақсарып келе жатқан көрінеді. Құрылыс жұмыстары тез аяқталып, қала одан да жанданады деп сенейік. Жалғастырамыз. Алматының Шұғыл ықшам ауданындағы тұрғындарды газбен қамту жұмыстары аяқталды. Әрі ондағы тозығы жеткен аулалар абаттандырылып, балалар ойын алаңы жасалды. Атқарылған жұмыстардың сапасына бүгін Бақытжан Сағынтаев бағасын берді. Әкім тапсырмасынан кейін түрленген ықшам ауданының тұрғындарымен әріптесім Айдана Мейрамбайқызы тілдесіп қайтты. Балалар шебенкінің үстінде ойнап жатыр. Тура бір ай бұрын шұғылалық тұрғындар Алматы әкіміне осылай жанайқайын жеткізіп көмек сұраған еді. Мұндағы мұқымел Бақытжан Сағынтаевқа күйреген аулаларын көрсетіп, балаларын ойнататын орын таппай қиналғанын айтқан. Әрі талайдан бері көгілдір отынға қосыла алмай әбден әбігерге түскенін тілге тиек еткен. Халықтың қордаланған мәселелерін мұқият тыңдаған шаһар басшысы бірден тапсырма беріп, бір ай ішінде олқылықтарды реттеуді міндеттеген еді. Сағынтаевтың сынынан соң Шұғыл ықшам ауданы адам танымастай өзгеріпті. 30 күнде шаң шыққан аулалар абаттандырылып, 14 үйге газ берілген. Бір айдың ішінде бәрін жақсы қып берді. Балалар ойнайтын газ, су қосыл, бәрі жақсы болды. Өте ризамыз. Газ кеп жақсы болып қалдық қой. Бәрін пісіріп. Ештеме жоқ болатын мияқта. Балалар ойнайтын бәрі. Құдай шүкір жақсы, бәрін салып берді. Газ қосылғанына 2-3 күн болды. Газовиктер келіп, көріп, қосып берді. Өте өзгерістер көп, қуанып жатырмыз. Цивилизация келді. Ықшам ауданда жасалған жұмыстардың сапасын бүгін Алматы әкімі арнайы барып тексерді. Ауладағы тозығы жеткен жолдар жөнделіп, бордюрлар ауыстырылған. Футбол және балалар ойнайтын кешенді алаң да жасалыпты. Қазір еңбектеген баладан бастап, еңкейген қартқа дейін алысқа ұзамай-ақ уақыттарын осында өткізеді. Енді әр үйдің алдына орындықтар мен қоқыс жәшіктері орнатылмақ. Ал күзде маңайға жасыл желек егу жоспарлануда. Күннің ысуы басылсын. Сосын үстінде газон жасап, талды егуге қазір болмайды. Күзде отырғызады. Оған өздеріңіз атсалысыңыздар. Егілген неге сосын қараңыздар, суғарыңыздар. Жасап берген не енді мына балаларыңызға айтыңыздар. Мұны қиратпаңдар, сындырмаңдар, бұзбаңдар.
Жилған жұрт әкімге әлі де шешімін таппай тұрған біраз мәселенің шетін шығарды. Бірі қоқыс жәшігінің тым алыстығын айтса, енді бірі жертөлеге жиналатын жаңбыр суынан мезі болғанын жеткізді. Ал үйлері жол жиегіне жақын тұратын жұрт балалардың қауіпсіздігі үшін көшеге жасанды бөгет қойып беруін сұрады. КамАЗ кеше 40 мін өтті. Невозможно, екі баланы қағып кетті машинасы. Чаңды бәрі үйге кіреді ана. Проложи. Есть. Проложи. Не проблема. Бақытжан Сағынтаев тұрғындардың мәселелерін тамыздың соңына дейін жүйелі түрде заң аясында шешуді аудан басшысына тапсырды. Жалпы Шығыл ықшам ауданында 41 үй тұрғызылған. Олардың 16-сы енді қолданысқа беріледі. Жауаптылар алдағы күндері тағы 5 үйдің ауласын абаттандыруға кіріспекші. Айдана Мейрамбайқызы, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Бұдан былай Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев әр сенбі сайын қала тұрғындарымен кездесетін болады. Ертеңгі жиын Түрксіб аудандағы нөмірі 83-ші мектеп гимназиясында сағат 10:00-де өтеді. Онда көпшілік аудандағы негізгі мәселемен өздерін толғантқан сұрақтарына тікелей жауап ала алады. Айта кетейік, шаһар басшысы аудан әкімдеріне де халықпен ұдайы байланыста болып, туындаған істі бірден шешіп отыруларын міндеттеген болатын. Әрмен қарай кеттік, алматылықтардың өмір сапасын арттыруда әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды дамыту керек. Елбасының тапсырмасымен құрылған құтты мекен ұлттық жобасы арқылы қаламызда әлеуметтік маңызы бар 60-тан астам нысан партия бақылауына алынды. Бүгін сол нысандардың бірнешеуі көз елегінен өткізілді. Әріптесім Азамат Әуесхан тарқатады. Нұрдан партиясы қалалық филиалының өкілдері мемлекеттік органдар мен мәслихат депутаттарының назарына ілінген алғашқы нысан Түрксіб ауданы Жасқанат ықшам ауданындағы тұрғын үйлердің құрылысы болды. Мердігер компания құрылысты аяқтамай созбақтап жүруінің кесірінен пәтерлер өз уақытында берілмей қалу қаупі бар. Бірінші кемшілік ол пайдалануға беру уақытының ескерілмеуі. Екінші мәселе техникалық ережелерді бұзған. Техникалық бақылау мен құрылыс басқармасының өкілдері бұл жағдайдан хабардар. Сол себепті құрылыс барысы қатаң қадағалауға алынады. Уақытынан кешіккеннен бөлек қауіпсіздік мәселесі де ақсап тұр. Осыған байланысты тексеріспен келгендер тиісті орынға мәлімдейтінін жеткізді. Бүгіннен қалдырмай еңбек инспекциясына қас жолдау керек. Аталған нысандарда техникалық қауіпсіздіктің сақталуын тексеру қажет. Көріп тұрғандарыңыздай жұмысшылардың арнайы киімдері жоқ, қорғаныш құрылымдары қарастырылмаған. Мердігер компания болса, барлық жұмысты 27 қыркүйекке дейін бітіреміз деп ансу ішті. Алайда тексеріспен барғандар бұл уәдеге күмәнмен қарайды. Маңайдағы жеке секторда тұратын халықтар жүйткіген жүк көліктерімен артынан қалатын шаңнан көз ашпаймыз деп базынасын жеткізді. Немерелерім бар, шөберелерім бар, прямо кестен жүгіріп шыққан үлкен маз, камаз, кірпіші менен, үстіндегі жүгі менен мені тойдырды. Партиялық бақылаушылардың келесі нүктесі Алатау ауданындағы мына балабақшаға ауды. Тамыз айының аяғында берілуі тиіс бөбекжай салынып біткенмен инженерлік желі қосылмаған. Міндетін алды, енді келесі ертең тағы да бір келесі объект алады. Тағы да сол жұмыстары создырады. Егер 25 тамызға дейін тапсырмасын болса, онда бұларға... Олардың сұрақтары қашан? Сұрақтары негізі... Март. Март. Март болды ма? Енді перечень недобросовестных подрядчиков берместер. Жоқ, оны есік беріліп, қаз соны... Беріңіздер? Жоқ, есік беріліп. Жоқ, ондай компаниялар жұмыс істемеу керек, госзаказ бойынша. Егер осылай создыратын болса, қаншама балалар қазір құтылдыр. Мәлім болғанда, екінші рет жасалған келісім шарт бойынша алға бастағы балабақша 25 тамызда алғашқы бүлдіршіндерін қабылдауы тиіс. Алайда бір мәселе бар. Қазір негізгі проблема осы объектің, балабақшаның ол кәріз жүйесі, су және свет мәселесі. Өзіңіз қазір көрдіңіз, ол проблема мына біздің бағдарлама бойынша, құтты мекен бойынша арнайы келіп отырмыз. Осы проблеманы біліп отырмыз, сол үшін келдік. Енді мына екі управлениені жинап басшыларын сол проблеманы шешуге тиістіміз. Ал Жетісу ауданындағы құрылыс шауылы аталып кеткен шағын ауданда жол мәселесі 2 жылдан бері шешілмей келеді. Кәріз жүйесі тартылғанымен жол төселмеген. Шаң жұтқанымыз былай тұрсын, далаға шығудан қалдық деп отыр тұрғындар. Мы сейчас сроки все ужали. Біз қазір барлық мердігер компанияларға ескерту жасап мерзімді қысқарттық. Енді қазу жұмыстарының барлығы тамызда аяқталып, құдықтарын орнату жұмысы ғана қалады. Құтты мекен ұлттық жобасы арқасында партиялық бақылауға Алматыдағы 60-тан астам нысан алынған. Бекітілген мәслихат депутаттары құрылыс барысын қадағалап, кедергілер туындай қалса жауапты орынға жолдайды. Азамат Әуесхан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.
Жалпы мердігер мекемелер жүргізген құрылыс жұмыстарына халықтың көбі шағым айтып жатады. Мәселен, құбыр тартқандар жерді қазған күйе қалдырып кетсе, біреулердің жұмысынан олқылық шығады. Алайда өз ісіне ұқыпты компанияларда жоқ емес. Сондықтан бүгін сіздерге мердігер компаниялар міндетін мінсіз атқаралама деген сауал жолдамақпын. Жауаптарыңызды арнамыздың WhatsApp нөміріне жолдаңыздар, қорытынсын эфир соңында айтамын. Назарларыңызда жаңалықтар. Бүгін таңертең Алматыда 5 қабатты тұрғын үйдің төбесі жанып кетті. Қалалық төтенше жағдай департаментінің мәліметінше, тілсіз жау қауіпсіздік ережелерінің өрескел бұзылуынан туындаған. Яғни битумды қыздыру үшін ашық от қолданылыпты. Қызыл жалын 10 шаршы метр аумақты шарпыған. Бұл әрекеттер үшін мердігер ұйым әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Өртті сөндіру барысында 30 адам эвакуацияланған. Оның ішінде 4 бала бар. Зардап шеккендер мен құрбан болғандар жоқ. Үлкен Алматы өзенінің жағалауында жүруден қалдық. Қос қапталдағы ойық жерлер жүргіншілерді әбден әбігерге салған. Адамдар аталған аумақта түнгі уақытта мұнда келудің өзі қорқынышты дейді. Бүлінген асфальттың суретін арнамыздың WhatsApp нөміріне қала тұрғыны жолдап, мәселені билікке жеткізуді сұрады. Сонымен ойылып жатқан аумақтар қашан жөнделеді? Өзім өзеннің қапталына барып жағалауда жүрген тұрғындармен тілдескен едім. Сюжетке назар салыңыздар. Үлген Алматы өзенінің жағалауына құдды бір ірі тастар құлаған секілді. Ойықтардың тереңдігі тізеге жетеді. Мұндағы жүргіншілер аяғымызды абайлап басатын болдық дейді. Тіпті күн ұзарғалы өзеннің бойымен жүгіруді доғарыпты. Мен осы өзен жағалауымен жүгіріп жүргеніме 5 жылдай уақыт болды. Мұндағы басты мәселе екі шетіндегі асфальт. Жиі ойылып кетеді, ыңғайсыздық тудырады. Тезірек қалпына келтірсе екен дейміз. Действительно неудобно. Түнгі уақытта мына жерге жақсы жарық түспейді, өзеннің қасында жүріп салқындағын келеді. Мына шұңқырларға түсіп кетеміз бе деп қорқамыз. Әне, өзіңіз көріп тұрғандай, жағалауда жүру мүмкін емес. Асфальтты жаңарту керек. Қасселден қорғау мемлекеттік мекемесінің мамандары аталған аумақты жөндейміз деп уәде берді. Әр жылдың басында үлкен Алматы өзенінің аумағы тексеріліп, бүлінген жерлер тізімге алынады. Алайда жыл басынан бері жағалаудың жаңартылмай жатқанын маман былай түсіндірді. Осы уақытқа дейін бізде конкурсный процедура деген бар. Өзі согласно плана финансирования біз объявление бердік, қазір объявление бердік, одан қатысушылар қатысып, енді жеңімпаз белгілі болды, енді уже ремонтты қазіргі бастауға дайын тұрмыз. Үлкен Алматы өзенінің қос қапталы қасселден қорғау мемлекеттік мекемесінің құзырында. Мамандардың сөзінше ойылған жерлердің көлемі бүгінгі күні 300 шаршы метрді құрайды. Жыл басында мұндай ойық жерлер 52 шаршы метр болған. Енді биыл 2019 жылдың соңына дейін сол 52 шаршы метр тақтайдай тегістеледі. Қалғаны келесі жылдан бастап кезең-кезең бойынша жаңартылып отырады. Айта кетейік, құрылыс жұмыстары ертеңнен басталады. Өмір Әнуарбек, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Ертең басталған жаңарту жұмыстарын 3 ай ішінде аяқтаймыз деп уәде берді маман. Бұл тақырып арна тілшілерінің назарында тура 3 айдан кейін жасалған жұмыстың нәтижесін көрсететін боламыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгін сіздерге мердігер компаниялар міндетін мінсіз атқаралама деген сауал берілген болатын. Жауаптарыңызды арнамыздың WhatsApp нөміріне жіберіңіздер. Сирияға әлеуметтік көмекті арттыру қажет. Бұл мәселе Нұр-Сұлтан қаласында өткен 13-ші Астана процесінде айтылды. Қазақстан Сириядағы гуманитарлық жағдайды жақсарту және саяси реттеу процесін қолдау мақсатында халықаралық қауымдастықты Біріккен ұлттар ұйымы мен оның гуманитарлық агенттіктерін Сирияға көмекті арттыруға шақырған. Мәселен, негізгі инфрақұрылым нысандарын, яғни су және электрмен қамту, мектеп, ауруханаларды тезірек қалпына келтіру және гуманитарлық минасыздандыру. Бұдан бөлек, босқындардың қайта оралуына көмектесу қажеттілігі сөз болды. Босқындардың қауіпсіз әрі ерікті түрде қайтып келуіне, оларды қайтып келу құқығымен қамтамасыз етуге және Сириядағы адамдардың ішкі қозғалысына көмектесудің маңызды екенін баса айтып отырмыз. Осыған байланысты халықаралық қауымдастықты қолдау көрсетуге шақырамыз және барлық мүдделі тараптармен, оның ішінде Біріккен ұлттар ұйымы босқындар ісі бойынша жоғарғы комиссар басқармасымен, өзге де маманданған халықаралық ұйымдармен өзара әрекеттесуге дайын екенімізді мәлімдейміз.
Басқосуға қатысқан кепіл мемлекеттер Иран, Ресей, Түркия елдері Қан майдандағы, әсіресе Идли провинциясы мен елдің солтүстік шығысындағы қазіргі ахуалды талқыға салды. Ондағы бейбіт халықтың қауіпсіздігін сақтау үшін нақты шара қабылдауға келісті. Тараптар үш жақты форматта, сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Гейр Педерсеннің кеңсесі өкілдерімен бірге консультация жүргізді. Женевада конституциялық комитет құру және жұмысын бастау мәселесін талқылады. Біз мұнда маңызды миссиямен келдік. Бұл соғысты тоқтату, қылмысты тоқтату, халқымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, Идлибтегі бауырларымыздың азап шегуін тоқтату. Дәл осы мәселеде конституциялық кеңес Сириядағы ахуалды шешуге оң әсерін береді деп үміттенеміз. Өзге ақпарат. Алматыда жұмыссыздарға қолдау көрсету орталығы ашылды. Онда азаматтарды еңбекпен қамту ғана емес, жеке бизнестерін ашуға да қол ұшын береді. Қазір қаладағы Кенжихан және Көкбазар екі теміржол бекетімен Түрксіб жәрменкесінде дәл осындай 5 орталық жұмыс істеп жатыр. Ал адамдар көп шоғырланған аумақтарға тағы 7-ін ашу көзделуде. Жұмыс іздеп келген азаматтар өздерінің қабілеттіліктері, образованиясы, білімі бәрі сәйкес келіп және жұмыс стажы бар болатын болса, біз оларды тікелей жұмысқа орналастыруға бізде мүмкіндіктер бар. Бізде еңбек порталы бойынша және Атамекен қолдау орталығының өзінің жұмыстар тізімі бар. Сол тізім бойынша бір жұмыстардың біз бірнеше жұмыс түрлерін табыстаймыз. Солар бойынша өздері жұмысқа орналастыруға мүмкіндік береміз. Жұмыссыздар мен өзін-өзі еңбекпен қамтығандар 500 мың теңгелік грант ұтуға да мүмкіндіктері бар. Ол үшін кәсіпкерлік саласы бойынша бір айлық курс оқулары керек. Ал қандай мамандық таңдарын білмей жүргендерге орталықтағы психологтар бағыт-бағдар көрсетіп, тегін оқуларға жібереді. Алматыда колледж түлектеріне жұмыс табу жеңілдейді. Жаңа оқу жылынан бастап қаладағы барлық техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында білім жүйесі іске қосылмақ. Соның арқасында оқу процесі автоматтандырылып, студенттердің түйіндемелері ортақ базаға енгізіледі. Колледж түлегі өзінің түйіндемесін орналастырады. Ол интернет-портал. Осы жерде кәсіпкерлердің әр саладағы өздерінің вакансиялар бар. Сол түйіндемелер вакансияларына бірден барып түсіп отырады. Жұмыс берушілер өзіне потенциалды жұмысқа орналасатын түлектерді алдын ала көріп отырады және ішінен таңдауға мүмкіндіктер бар. Алматыда оңтүстік Кореяның үздік дәрігерлері лор патологиясы бар науқастарға тегін кеңес беруде. Шетелден келген білікті мамандар оларға медициналық тексерісте жүргізді. Ақысыз акцияны естіп қараламыз дегендердің қарасы өте көп. Ал ақылаттылар ақылдаса келе олардың арасындағы 20 жастағы жігітке ота жасайтын болып шешті. Азаматқа туа біткен мұрын аномалиясы диагнозы қойылыпты. Ол бүгінге дейін 5 рет операцияға түскен. Отаны кореялық мамандардың бақылауымен нөмірі 5-ші қалалық клиникалық аурухананың дәрігерлері жасайды. Нәтижесін алдағы уақытта арнамыздан көрсететін боламыз. Қазақстанның көп жеріне бардым, шетелге де барып келдім, оларды жасай алмаймыз. Мұндай жасаса тек Корея или Израиль. Екі елді біреуінде жасайды. Үшінші рет келуім, оған дейін келіп жасай алмайтын болып. Соңғысын осы Кореядан врачтар келетті. Бұған дейін оңтүстік Кореяға барып, мұрынға ота жасаған болатынбыз. Олар енді Алматыға операция барысын бақылауға арнайы келді. Сондай-ақ біздің аурухана оңтүстік кореялық дәрігерлермен тәжірибе алмастыру жөнінде меморандумға қол қойдық. Бұл өте күрделі ота. Бір кезеңде тыныс жолдары қалыпқа келтіріліп, мұрынның пішіні өзгертіледі. Әуелгі сауалнама нәтижесін айта кетейін. Бүгін сіздерге мердігер компаниялар міндетін мінсіз атқарала ма деген сауал жолдаған болатынмын. Тікелей эфир барысында 41 адам жауап жазған, оның 28-і жоқ десе, 13-і ғана иә деп жауап берген. Ал қазір шет аудандарды аралап, елдің денсаулығын бақылап жүрген жылжымалы емханадан көрініс. Мен сіздермен дүйсенбіге дейін қоштасам, жаратқан тек жақсы жаңалықтармен жолықтырсын. Посмотрим, там что-то. Дай на карту.